Ассалаумағалейкум, қыздар! Сіздермен бүгін күшті распаковканы бөліскім келіп тұр. Егер де сіз өзіңізге ыңғайлы, әдемі, модный, күшті сумка іздесеңіз, әрі ол қолөнер болса, мен сіздерге Жансаяны ұсынамын. Астаналықтар үшін вообще күшті. Астанада ол, себебі мен Атырауда тұрып, Астанадан заказ бердім, потому что на совесть тігетінін білемін. Сумканы қараңыздар, мықты джинсовый, күшті материалдан тігілген. Ешқандай артық жіп көрген жоқпын шығып тұрған. Даже мына бауына дейін идеально жасаған. Ұзартуға да болады и төменге салып, қысқартып алуға да болады. Мен дәл осы түрін бердім. Қыста да, жазда да ұстауға вариант, жылдың барлық мезгіліне ұстауға болатын. Тағы да басқа түрлері бар. Сіздер описаниеде мен номерін қалдырып кетемін, соған жазып, өздеріңізге керек материал, үлгі, түрлерін айтсаңыздар, жасап береді. Мен дәл осы шоппердің түрін 8000 теңгеге алдым. Енді бағасына тұрады деп ойлаймын. Өте жақсы тігілген сумка болды. Осындай на совесть жасайтын болғандықтан, мен сеніммен айтып тұрмын. Сондықтан заказ беріңіздер, тем более қол өнер, ручная работа бол дейтін күшті бағаланатын зат. Тағы да күшті распаковкалар болады, сол үшін каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Тағы қандай Қазақстанда күшті магазин білесіздер, белгілеп кетіңіздер. Тағы заттарды көріп, заказ беріп, услугасы қандай, товардың качествосы қандай, жұмыс жасаулары қандай, айтайық бірге. Рахмет.